Достар, біреу есік қағып тұр. Ашамыз ба, не істейміз, а? Кім келіп тұр екен? Сіз кімсіз? А, сіз кімсіз? Болмышсыз ба, не? Сізге не керек? Ақша керек па? А, кіріңізші, кіріңізші, кішкентай қыз екен бұл. Не болды сізге? А? Сізге не керек? Ақша керек па? Сізге қанша ақша керек сонда? Үш ақша керек па? Неге ол? Сіз не істейсіз ақшаны? Қарныңыз ашты ма? Достар, не істейміз? Мына қараңдаршы, достар. Біздің үйге бомж сияқты бір бала келіп тұр. Кішкентай қыз бұл дейтін, достар. Не істейміз, айтыңдаршы, достар, бұл қызды? Тамақ береміз ба? А? Мә, жаным, кішкентай ақ қыз екен өзі. Тоңып қалдың ба сен? Дала салқын ғой. Мына қараңдар, достар. Дала сап салқын, бұл қыз дейтін жалаң аяқ жүр. Мындай керек па, мындай аяқ киім сізге? Бұл Асикоштың аяқ киімі. Біздің үйде сіз сияқты Асикош деген қыз бар. Соның аяқ киімі ғой ол деген. Мына қараңдар, достар, үстінің басы кір кір. Мына қараңдар, басын қараңдар. Қасы не болып кеткен, мұрны, үсті бәрі кір кір. Сіздің қолыңыз да кір кір ғой. А, мына қараңдар, достар, қолы да кір кір екен. Мә, үстінде кір кір, үстінде кремі бәрі жаман, шашы дейтін. Фу, ужасный болып тұр. А, неге, не істейсің? Тамақ ішемін. Достар, не істейміз, а? Кішкентай ақ қыз екен. Асикош сияқты кішкентай қыз ғой, достар. Ойланып тұрмын, мүмкін киіндіріп, бояндырып, әдемі красавица қылып жібереміз ба, а, достар? Давай, комментарийға жазып кетіңдерші. Мен сияқты боянғың келіп тұр ма? А, сенің түрің жаман болып тұр, әдемі болғың келіп тұр ма сонда? А, достар, не істейміз, мына қызды әдемі қыламыз ба? Мына да кигің келіп тұр ма еще? Мә, ата анаң қайда сенің? Жоқ. Мә, достар, мына қызды мен аяп тұрмын ше, қатты аяп тұрмын. Давай, үйге кіргізіп бояндырайық, а? Бояндырып, күшті етіп, әдемі красавица қылып жібереміз ба? Ай, онда сен үйге кір, иә? Сені әдемі қылып жіберейік, иә? Жүр, кеттік. А, үстін бәрін тазалап, әдемі қылайық мына қызды, достар. Мен ашынысы. Мә, сенде мұндай куклалар жоқ па вообще? Сіз вообще кукла ойнамағансың ба сонда? Мә, достар, қазір мына қыздың үстін бәрін жуатын боламыз, күшті қылып. Мына жаман жаман киімді шешіп тастаймыз, күшті көйлек кигізетін боламыз. Давай, красавица қылайық мына қызды. Достар, сендер қазір маған поддержка жасап, комментарий жазып кетіңдер. Красавица қылайық па, қылмайық па, жазыңдар, иә? Достар, мына қараңдар, мына қыздың бетін жудық, күштетіп шашын тарадық. Мына қараңдар, қандай әдемі қыз болып жатыр, иә, достар? Астындағы жаман жаман мына шапкасын шешіп тастадық. Ужас болып жатыр мына шапкасы, кір кір. Сосын қазір үстіндегі жаман жаман киімін шешіп, күшті көйлек кигізетін боламыз. Өзі қандай сүйкімді қыз, а? Күшті қыз ақ екен өзі. Давай, енді бояндырайық. Бояндырып, сосын барып реакциясын көреміз бұл қыздың. Сен дейтін бұрын дейтін осындай әдемі бояулар, күшті заколкалар, куклалар бар жерде отырып көрдің ба бұрын? Отырып көрмедің ба, жаным? Қазір сені күштеп бояндырамын, иә? Маған қара, көзін жұм. Күшті розовый түспен бояймыз. Көзіңді жұма ғой, маған қара. Бітті. Достар, біз оған қазір несін көрсетпейміз, бірінші боянып жатқан көрсетпейміз, ең соңында реакциясын барып көрсетеміз, иә? Қайсы, маған қара, көзіңе күшті жылтырақ жағамын енді керек. Достар, жаңағы қызға осындай әдемі көйлек алып келдім мен. Аппақ. Аппақ күшті көйлек алып келдім, достарым, қараңдар. Қазір осыны кигізіп, реакциясын бірге көрейік, иә. Сосын, достар, актриса қызымызға қолдап, комментарий жазып кетейік. Достар, мына қараңдар, жаңағы жаман жаман болып тұрған қыз қандай красавица қызға айналып кеткен! Ва, күшті болып тұрсың сен дейтін. Айша ғой, иә, сенің атың? Біздің Асикошқа ұқсайды екен мына қыз дейтін, түрі бәрі ұқсайды, иә, достар, кәдімгідей. Ва, мына қараңдар, күшті помада, көзіне жылтырақ жақты, красавица болып тұр. Давай, сені киіндіреміз ба енді? Давай, кеттік, кел. Уу! Бітті, бітті, бітті. Давай, кел. Уу! Бүйтіп қолмен камераны жабасың, кел. Уу, жоқ, мына жерде, мына мына бүйтіп жабасың, кел. Жа, қайтып істе. Уу, қайт, қайтып істе деп істе. Ей, жоқ, мынаны жабасың, мына камераны жаймен істе, жаймен, кел. Уу! Достар, дайынсыздар ма? Онда кеттік: бір, екі, үш! Уу! Красавица болды ғой жаңағы қызымыз дейтін да. Ва, қайсы, айналшы. Вау, майшы. Мынадай күшті сумкасы бар, жылтырақ сумкасы. Ва, күшті болып кеттің сен, красавица болып кеттің, достар. Мана қыз дейтін жаман бомждан красавица қызға айналды ғой. Ва, күшті болып тұр. Достар, біз мана қызымызды айнаға алып келейік, әлі түрін көрген жоқ ол. Бір, екі, үш! Ұнады ма? Иә. Уа, күшті болып тұрсың сен. Иә. Ай. Өзіңе ұнады ма? Иә. Уай, шашын істеші, былай былай майысып. Вау, вау! Шын мәнінде, достар, бұл дейтін Асикош. Асикош. Иә, біз дейтін кішкене кішкене бір қысқа метражды фильм түсірген едік та, бомждан красавицаға айналу дейтін. Бұл біздің өзіміздің красавица Асикош, достар. Достар, егер сіздерге видео ұнаса, Лайк басып, комментарий алып мамаңыз. Иә, достар, тіркелеміз, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Мына актриса қызымызға күштеп қолдау білдіріңіздер. Достар, видео ұнады ма сіздерге? Біз дейтін Асикош дейтін осындай видео түсіргісі келген, сосын түсірдік, иә. Достар, Асикош дейтін көптен осылай бомждан принцессаға айналып кету видеосын түсірейік, түсірейік деп жүрген, соны біз бүгін түсірдік. Бәріне пока пока.